Әміршім, менің басыма ғалама идея келді. Әй, енелік, есікті қағып кіруді үйретпеді ме саған? Мәдениет деген болу керек қой. Тәрбие көрген енелігім. Бұдан былай өйтпе, адамды шоштып. Тәрбие тал бесіктен басталады, әміршім. Кешіріңіз мені, қазақта бесік деген бұйым бір екен, әміршім. Ол не тағы? Тәрбие беретін құрылғы ма? Бесіктен батыр да, ақын да, мықтылардың бәрі өсіп шыққан деседі. Ел болам десең, бесігіңді түзе дейді екен. Егер соны ұрлап кетсек, болашақта бұл елден батырлар шықпайды. Сонда сіз әлемдегі ең зұлымдардың зұлымы, сиқыршылардың ішіндегі ең қатыгез патшасы боласыз, әміршім. Әлемдегі ең залым сиқыршы. Иә, ол мен, Алпан. Өй, көп кішкентай басыңа жақсы ойлар қайдан келеді осы? Ай, нелік? Ой, әміршім, кішкентай кезінде кітапты көп оқығанмын. Сіз соңғы кезі телефонға көп қарап жүрсіз. Көзге зиян, уақытты бекер кетіреді дейді. Осылай отыра берсеңіз, ертемірді қалай жеңесіз, әміршім? Менде бір тосын сый бар. Көп созбай, бірден іске кірісейік. Желгек, уақыт өткен сайын технология жақсы дамып келеді. Барлығы бір ғана арманнан бастау алып, талпыныс пен еңбектің арқасында осындай нәтижеге жетті. Иә, еңбек бәрін жеңбек. Дұрыс айтасың, досым. Мына робот мені ерекше қызықтырып тұр. Жүр, жақынырақ танысайық. Сәлем, менің есімім Желгек. Желде езіп жүремін. Ал қасымдағы досым Телетай. Ол өте ақылды компьютер робот. Сәлем, өздерің тіпті мақтан шағы екенсіңдер. Бізді адам ойлап тапты. Сол үшін білімді де, ақылды да адам. Әркім өзінің жаратқан есін құрметтеп. Мақтан тұту керек, менің есімім Нанни. Танысқаныма қуаныштымын, достар. Жүріңдер, көрмені бірге аралайық. Керемет сұнысынан не кеттік. Неткен ғажап. Әлі үйренетін нәрселерім көп екен. Оқы, оқы, және оқы. Бұларда көрмеге қатысушылар ма? Абыл Алпан ғой. Тезірек ертемірге хабар беру керек. Қап, күн бұлттанғаным байланыс нашар болып тұр. Телетай қайда жүр екен? Басы төрт бұрыш болып. Бұл кім екен? Қателесіп қалған жоқсыз ба? Ертемір, көріскеніме қуаныштымын. Жаңа Алпанның ғарыш кемесін көріп қалдық. Тағы бір нәрсе бүлдіргелі келген сияқты. Мен қазір жетемін.
өздерің сақ болыңдар, бірге жүріңдер. Иә, менде байланысына шығар. Сол себепті Нанниден хабарға шықтық. Бұл Нанни адамдарға көмекші нано-робот. Рахмет саған, Нанни. Көмегіңді ұмытпаймын. Ер жүрек батыр ертемірде келді. Міне. Алпан осы маңнан ұшып өтті. Ауарайы әсер етіп, байланыс құралдарым істен шықты. Нанни болмаса саған ескерту жібере алмай қалар едік. Көмегім керек болса, әрқашан дайынмын. Охо, сенің бұндай өнерің барын білмеппіз. Спортпен жақсы шұғылданыпсың. Адамзатқа зиян тигізушіге тезірек тойтарыс берейік. Телетай, Алпанның ғарыш кемесі қайда кеткенін картадан қарап көрші. Күн бұлттанса жүйелерім қақсап, жұмысым бәсеңдеп қалатын несі екен? Мен болмасам не істер едің? Міне, тағы бал. Бұл нано сағат. Қозғалыстан күш алады. GPS құрылғысы мен интернет жүйесі орнатылған. Қажет кезде голограммасын қосасың. Олар да зұлымдығын қоймай. Бізде елімізді әрқашан қорғаудан тынбаймыз. Бұл жолы ұртоқпақтардың сазайын өзім берем. Бізге құрған бір тұзағы бар сияқты. Өте жай барақат кетіп барады. Не көрсек те бірге көрейік, достар. Желгек, сен қорқып тұрған сияқтысың. Жо-жоқ, мен қорқақ емеспін. Қазір көрсетемін. Ешқашан асығыш шешім қабылдама. Жалпы өмірде асықсаң басыңды осылай ұрып жүресің. Көзімнен от шарқыта қалды. Мен жеңдім бе? Сен далашардың есігіне соғылып қалдың. Далашар сені жеңді. Асығыстық жақсылыққа апармайды. Сәл сабырсақтаңдар, бес қаруым, бес батырым. Нанни, шабуылды баста. Телетай, мен асығыстық жасап бірдеңе бүлдіріп алмайын. Өзің бірінші кіре берші. Қасымызда ертемір барда ештеңеден қорықпа, Желгек. Досым, қорқып тұрған жоқ. Үлкенге жол беру керек. Алдымнан кім шықса да аямаймын. Айбалтаның аспан дауыса. Енді алда аспанның айласа. Кел қане. Шоқпардың ғаламат күші. Я! Найзағайдың найзасы. Я!